Жайылымға жайылған малдарымыз арам қатып жатыр. Осылай деген жамбылдық шаруалар дабыл қақты. Айтуларша төрт түліктің жегені қоқыс, ішкені нәжіс суы, шөбі шүйгін деген аумақтың бәрі жекеге өтіп кетіпті. Шыдамыз таусылды деген шопандардың шағымына жергілікті билік қандай жауап қатты? Сарысудың сайын таласындағы мәселені Шерхан Абзалұлы сабақтайды. Жаңатас қаласын жағалай жатқан елді мекендер малын осы қоқыс полигоны маңындағы жайылымға жаяды. Желден домалаған салафандар шөл даланың қаңбағындай тербеледі. Шаруалар шүйгін жерге жармағасын шашылған күл қоқыстың бәрі төрт түлігіміздің азығына айналды деп ашынады. Шаруаға жол отыр 2000 гектар наса жерде. Жеріне кіргізбейді. Бір айналдырған шамал жеріңіз бар, мына жерге мысалы бізге бөліп берді. Мынау полигон мусоры. Қалдыңның бүкіл пакет ұшады, оңға ұшады, солға ұшады, батыстан шығысқа, шығыстан батысқа ұша береді. Мына даланың бәрі қазір пакетке толды. Шопандар мұнда түрлі аурудан арам қатқан малдардың саны артқанын айтады. Төрт түліктің жегені қоқыс болса, ішкені нәжіс суы дейді. Өйткені шаһардың бар шайынды суы осы жайылым жердің бір бөлігіне құйылуда. Ал бұлағы бар аумақ жекенің қолына өтіп кеткен. Бұлақ бар, бұлаққа малымыз барса, мына фазенда неге қуады? Қайға барып күнелтеміз біз? Су, ішетін су жоқ. Ертең шілден кезінде мынада бір шамал суы бар, соны ішеді, шілден кезінде тартылады, одан кейін мына Боккөлге барады. Бұл қалан бүкіл нәжісін суын ішіп жатыр. Қаладан таяқ тастам жерде жайылым мен бір бұлаққа таласып тармасқандардың мәселесін қала билігі көріп те, есіп те отырмыз дейді. Кәсіпкер полигонда үйілген үйіндіні қайта өңдей алмай отыр. Сұрыптау үшін тоқтарту жұмыстарын жүргізіп жатыр екен. Шелмен ұшқан қалдықты алдағы күндері тазалап беруге уәде етті. Ал су сұрағандардың мәселесін бюджеттің бір тиынынсыз ақ істеп тастаймыз деді. Үш жерден бүгіт жасап береміз, мал су ішетінше, сөз сонымен оның мәселесі шешіліп тұр. Құдай амандығын берсе, осы айдың аяғына шейін біз оны дайындап береміз. Оған бюджеттің де қажеті жоқ қой, демеушілік арқылы қысылмыз. Далаға құйылған қалдық судың мәселесін шешу үшін тағы 4 жылдай тосуға тура келеді. Қаланың даму жоспарына сәйкес осы уақыт аралығында кәріз тазарту жүйесі орнатылмақ. Шерхан Абзалұлы, Еуразия 1 арнасы, Жамбыл облысынан.